13 ғасыр. Моңғол империясының шарықтау кезеңі. Шыңғыс ханның мұрагерлері алып құрлықтың жартысын жаулап, өз үстемдігін орнатты. Бірақ олардың шексіз амбициясы жаңа жерлерді, жаңа халықтарды өздеріне бағындыруға итермеледі. Осы кезеңде Құбылай хан өз билігін күшейтіп, Қытайды толық бағындырып, Юань әулетін құрды. Құбылай ханның Жапонияға жасаған жорықтарын сіз біздің каналдан көре аласыз. Бұл оның ең танымал әскери жорықтарының бірі еді. Алайда, ұлы ханның амбициялары тек күншығыс елімен шектелмеді. Оңтүстік-шығыс Азияда, Вьетнам, Мьянма және Индонезияда Құбылай ханның қаһарына ұшырады. Бұл өңірлерде моңғол әскерлері үлкен жетістіктерге жете алды ма? Осы видеода біз Жапонияға жасалған жорықтар сияқты қызықты оқиға, моңғолдардың Вьетнамға басып кіруін қарастыратын боламыз. Каналға жазылып, пікір қалдыруды ұмытпаңыз. 13 ғасырдағы Вьетнам екі бөлек мемлекеттен тұрды. Солтүстікте Дайвет және оңтүстікте Чампа патшалықтары еді. Дайвет алғаш рет 1258 жылы моңғол армиясымен бетпе-бет келді. Құбылай Сун әулетіне қарсы оңтүстік майдан ашу мақсатында Юннандағы Дали патшалығын жаулап алды. Ал оның қолбасшысы әйгілі Сүбетей Ноянның ұлы Урианхадай Дайветке әскер бастап кірді. Негізінен Қызыл өзен маңындағы жазық жерлерде болған шайқастарда моңғол атты әскері Вьетнам армиясын оңай жеңді. 1258 жылы таққа отырған Дайвет патшасы соғысты одан әрі өршітпеу үшін елшілер, аманаттар мен алым-салық жіберу арқылы бейбітшілік орнатуға тырысты. Урианхадай үшін бұл сәтті аяқталды, бірақ Вьетнамның ыстық климаты мен тропикалық аурулары қалыпты ауа райына үйренген әскер мен жылқыларға ауыр зардаптарын тигізді. Көп ұзамай Чампада ұлы ханға алым-салық төлеп бағыныштылығын мойындады. Ал келесі жылдары екі елдің қарым-қатынасы бейбіт жағдайда өтті. Осылайша, моңғолдардың Вьетнамға жасаған бірінші жорығы аяқталды. Дегенмен Құбылай екі патшадан оның алдына келіп, жеке мойынсұнуын растауды талап ете бастады. Бірақ екі билеуші де тұрақты түрде алым-салық төлеп, бұл талапты орындауды кейінге шегере берді. 1279 жылға қарай Сун әулетінің құлауы Юань империясын Вьетнам шекарасына дейін жақындатты. Бұл Дайвет билеушілерінің бағынудан бас тартуын мүлде қолайсыз етті. Сонымен қатар, вьетнамдықтардың қашқан Сун шенеуніктерін өз сарайында паналатуы да Құбылайдың наразылығын тудырды. Бірақ Құбылай үшін маңыздысы Чампа мемлекетінің экономикалық қуаты болды. Стратегиялық теңіз сауда жолдарының бойында орналасқан Чампа оңтүстік-шығыс Азия саудасын бақылауда шешуші рөл атқара алатын еді. 1280 жылы Чампа патшасы Индраварман 6-шы Құбылайдың алдына келіп, бағыныштылығын растаудан бас тартты. Ал 82 жылы Чампа билігі Юань әулетінің елшілерін қамауға алды. Бұл Құбылай хан үшін соғыс бастауға жеткілікті сылтау болды. Алдымен Чампаға соққы беру Дайветті екі жақтан қыспаққа алу мүмкіндігін туғызды. Бір жағынан Юань Қытайы, екінші жағынан басып алынған Чампа. Осылайша Дайветті де бағындыруға жол ашылатын еді. 1282 жылдың желтоқсанында Сун әулетіне қарсы соңғы соғыста ерекшеленген және Фуцзян губернаторы болып тағайындалған Согету 5000 жауынгерді бастап 100 тасымалдаушы кемемен Чампаға аттанды. 1283 жылдың ақпанында
Ол Чампа астанасы Виджаяға жақын жерге келіп жетті. Қысқа шайқастан кейін қаланы басып алды, бірақ патша Индраварман мен ханзада Хариджит тауға қашып кетті. 1283 жылдың наурызында ол Индраварманды қуғындау үшін жорыққа шықты. Бірақ тауда күтпеген жерден торуылға ұшырап, ауыр шығынға ұшырады. Ол кері шегініп теңіз жағалауында бекініс құрды. Әскерін тамақтандыру үшін күріш егуге жер дайындатқызды. Сонымен қатар, ол Юан ордасына көмек сұрап хабаршыларын жөнелтті. Бастапқыда хан сарайында бұл өтінішке жауап беру өте баяу жүрді. Өйткені Құбылай хан Жапонияға үшінші жорықты жоспарлаумен әлек еді. 1284 жылдың наурызында 20 000 жауынгерден тұратын әскер Согетуға көмекке жіберілді. 1284 жылдың тамызында Юань сарайы Дайвет арқылы Чампаға баратын құрлық жолдарының карталарын алды. Содан кейін Құбылай ханның ұлы Тоғон ханзада бұл жорықтың бас қолбасшысы болып тағайындалды. 1285 жылдың қаңтарында Тоғон өз әскерін 6 бағыттан бастап Юннаннан Вьетнамға басып кірді. Оған қарсы жіберілген Дайвет күштері тез жеңіліске ұшырады. Ал қолға түскен кемелер арқылы моңғолдар 85 жылдың ақпанында Фу Луонг өзенінен өтті. Осы уақытта Согету солтүстікке қарай жылжып, екі қолбасшы Дайветті қоршауға алуға тырысты. Хунгтао Согету мен Тоғонның күштерін біріктірмеу үшін әскерін бөлді. Бірақ Согету оны талқандап 400 қашқын Сун шенеунігін тұтқынға алды. Тоғон Согетумен қосылған кезде ханзада өзен флотын толықтай құрып, оны Омардың басқаруына берді. Екеуі бірігіп Дайветке қарсы жаппай шабуыл жасады. Омар Вьетнам патшасын теңізге қашуға мәжбүр етсе, Тоғон мен Согету ел астанасы Ханойды басып алды. Алайда Ханой алынғаннан кейін Юань әулеті бұл жорықтағы соңғы жеңісін тойлаған еді. Ханойда олардың күштері мен жабдықтау желілері шамадан тыс созылып, азық-түлік таусыла бастады. Ыстық ауа райы мен аурулар әскерге ауыр соққы болып тиді. 1285 жылдың маусымында Хамту асуындағы шайқаста моңғолдар жеңіліске ұшырады. Ал маңызды қолбасшылардың бірі уланған жебелерден қаза тапты. Тоғон жағдайдың тұрақсыз екенін түсініп, әскерді кері шегіндіруге шешім қабылдады. Тоғон шегінуді соншалықты асығыс жасады. Тіпті Согетуге бұл туралы хабар беруді ұмытып кетті. Согету кенеттен өзін дұшпан жерінде жалғыз қалғанын түсінді. Ол шұғыл түрде солтүстікке қарай жылжып, Юань шекарасына жетуге тырысты. Бірақ вьетнамдықтар оның әскерін үздіксіз шабуылдап отырды. Симин аймағына жеткенде оның әскері толықтай қоршауға алынды. Ал Согету шайқаста қаза тапты. Осылайша, моңғолдардың Вьетнамға жасаған екінші жорығы жеңіліспен аяқталды. Бұл жорықтың апатты аяқталуы Құбылайды қатты ашуландырды. Сондықтан ол Тоғонның астанаға оралуына тыйым салды. 1286 жылға қарай Құбылай Жапонияны жаулап алу жоспарынан бас тартты. Бірақ сәтсіздіктерге ашуланып, ішімдікке салынып, депрессияға түсе бастады. Соған қарамастан, ол Дайветке үшінші рет басып кіруді бұйырды. Видео ұнаған болса, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыз.